Биік-биік тауларды, қызыл жасыл бауларды, үлкен-үлкен қаланы, алыс-алыс ауданды көру үшін аралап, асығамын сапарға. Тұлпар мініп, ту алған ұлттық жобасын қолдау мақсатында Қобыланды батыр жырынан үзінді оқудың отбасылық эстафетасын әнші Нұргүл Әлқожаеваның отбасынан алып, Қазақстанға еңбек сіңірген қайраткерлері, домбырашы Ғалым Ахмедияровтың отбасына және биші Шұғыла Сапарғалиқызының шаңырағына жолдаймыз. 40 жерден құйдырып, болаттан соғып қақпаны, 60 батыр жапқаны жер жүзіне жайылды. Ноғайлының көп елін шауып алып жатқаны, 40 000 үйлі қияттан 40 000 әскер қол алып. Ақ қара бас ту алып, қызыл басқа жол алып, көшірем деп Қазанды, бұ да күшті мол алып. Болат шалып құдайға, жыртын жиып қуанып, Қияттан шыққан бес батыр. Қара қозы, ақ қозы, қатардан асқан қос батыр, Қаражан ұлы қос дәулет, топты бұзған бұл батыр.